Арма телекөрермен эфирде күндүзгү жаңалыктар студияда Токтор Калым. Дала жумуштарын жаңаша жүргүзүү, өнүмдүүлүгү жогору дақылдарды егүүгө басымдық беруу. Үкмөт отурусунда Солтүстүк Казакстан облусунун 2021-2025 жылдарга арналган әлеуметтік экономикалық дамуунун кешенді жоспары таныстырылды. Жоспарды іске асыруудың жалпы суммасы 1,8 триллион теңге, оның ішінде республикалық бюджеттен 517,9 миллиард теңге, жергілікті бюджеттен 43,9 миллиард теңге. Жеке инвестициялар 1,3 триллион теңге жұмсалмақ. Директорлар байланыс арқылы жиынға өңір басшысы Құмар Ақсақалов қатысты. Биылғы көктемгі дала жұмыстарын қаржыландыруға мемлекет тарапынан 116,8 миллиард теңге кредиттік қаржы қарастырылған. Үкімет тарапынан субсидия тұқым шаруашылығын дамытуға, тыңайтқыштар мен пестицидтерді сатып алуға беріледі. Есесіне шаруа қожалықтарына да жоғары талап қойылып, рентабелдігі жоғары дақылдардың көлемін арттыру талабы қойылды. Кеңес қорытындысы бойынша облыстық әкімдіктерге қарақұмық картоп алаңдарын ұлғайту қажеттігі туралы хаттар жіберілді. Мәселен, жергілікті атқарушы органдардың қарақұмықтың бұрын жоспарланған алаңын 89 мың гектардың орнына 103 мың гектарға дейін, картопты 197 мың гектардың орнына 209 мың гектарға дейін кеңейту ұсынылды. Егістік алқаптарын әртараптандыру жұмыстары Солтүстік Қазақстанда осымен бірнеше жыл қатарынан жүргізіліп келеді. Майлы дақылдардың үлесі арттырылып, диқандар өнімді молынан ала бастады. Егісті әртараптандыру шеңберінде майлы дақылдар 950 мың гектарға немесе барлық егіс алқабының 22%-ке егілетін болады. Әлеуметтік маңызы бар дақыл қарақұмық алқабы 10 мың гектарға дейін жеткізілмек. Күзде 3 мың гектар алқапқа жерді жарыту жұмысы жүргізілді. Осындай алқапта қар тоқтату жасалды. Бұл болашақта жақсы егін жинауға мүмкіндік береді. Солтүстік Қазақстан облысын әлеуметтік экономикалық дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар жүзеге асырылады. Оның аясында облысқа жыл сайын қосымша 100 миллиард теңге бөлініп, аса маңызды салаларға жұмсалады. Кешенді жоспар инвестициялық жобаларды іске асыруды, тұрғын үй және өзге де инфрақұрылымды, әлеуметтік саланы дамытуды, сондай-ақ қоғамдық құқықтық тәртіпті және азаматтық қорғауды қамтамасыз етуді көздейтін 4 бағыттан және 87 іс-шарадан тұрады. Жоспарды іске асырудың жалпы сомасы 1,8 триллион теңге, оның ішінде республикалық бюджеттен 517,9 миллиард теңге, жергілікті бюджеттен 43,9 миллиард теңге, жеке инвестициялар 1,3 триллион теңге. Жоспар аясында 1,4 триллион теңге сомасына 64 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Агроөнеркәсіпте 52 сүт фермасы, 6 бордақылау алаңы, 2 құс фабрикасы, өңдеу кәсіпорындары және жылжай салынады. Өнеркәсіпте тау-кен байыту комбинаттары салынып, 10 жаңа басым жоба іске асырылады. Қызылжар арнайы экономикалық аймағы әрі қарай дамытылады. Облыста жолдар жөнделіп, 98% сапалы болмақ. 2,3 миллион шаршы метр баспана саламыз, оның 500 мыңы әлеуметтік топтарға. Халықтың 93% сапалы ауызсумен қамтамасыз етіледі. Бюджеттің 35% денсаулық сақтау және білім салаларына бағытталады. Осының арқасында жаңа нысандар салынып, материалдық техникалық базасы жаңарады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, Солтүстік қазақстандықтар атынан үкіметке үлкен қолдау көрсеткені үшін алғыс білдіремін. Жалпы өңір сапалы даму үшін жаңа импульске ие болады. Ең бастысы 26 мың жұмыс орны құрылатын болады. Қаржыландыру көлемін арттыру мен халықтың тұрмыс сапасын жақсыру өңірдегі көші-қон үрдістерін тұрақтандыруға мүмкіндік беріп, жастардың тұрақтыға және мамандардың келуіне қосымша жағдай жасайтын болады. Бұған білім беру мен денсаулық сақтау салаларын белсенді дамыту септігін тегізеді. Жоспарлы кешен аясында Солтүстік Қазақстан облысында 2,3 миллион шаршы метр немесе 21,7 мың пәтер салынады. Қойма және сауда алаңдарымен қамтамасыз ету үшін Қызылжар сауда логистикалық хабы құрылады. Жансаяға Епова, Әсел Оразбаева, жаңалықтар қызметі. Елімізде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасы жалғасып жатыр. Биыл ол тәуелсіздіктің 30 жылдығына орайластырылып отыр. Қазіргі таңда жобаның 4-ші кезеңі қатысушыларына дауыс беру басталды.
Айта кетейік, өңірде қатысушылардың өтінімдерін қабылдау 22 ақпан мен 21 наурыз аралығында жүзеге асырылды. Осы уақыттың ішінде 7 номинация бойынша 139 үміткерден өтінім келіп түсті. Солардың қатарынан өңірге танымал Шыңғыс Құрбанов, Владимир Виченко, Наил Абраев, Гүлбақша Мұсабаева, Сәлімхан Сәбитов сынды белсенді азаматтар бар. Негізі халықтың дауыс беру сәуірдің 12-сіне дейін 100 жаңа есім ruh.kz сайтында жүргізілетін болады. Арнайы жобаның мақсаты өмір сүрудің әр түрлі салаларында жоғары нәтижелерге қол жеткізген отандастар мысалында халық арасында табысты болу идеясын ілгерілету. Өтінім қабылдау 7 номинация бойынша өтеді. Медицина, білім, ғылым және инновация, экология, мәдениет және спорт, бизнес және қоғам. Айта кетейік, осыдан 4 жыл бұрын облыстан Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына 330 үміткер ұсынылған еді. Сол жылы 8 адам жеңімпаз атанды. Биіктен көрінгендердің ішінде өңірдің өсіп өркендеуіне сүбелі үлес қосып жүрген Геннадий Зенченко, Күлбарам Баязитова, Татьяна Кучер, Гарик Бернетян сынды жандар бар. Ал Петропавл полицейлері облыс орталығының тұрғынынан 560 доза есірткі затын тәркіледі. Жұмыссыз 29 жастағы ер адам 3 ай бұрын полицияның назарына ілікті. Осы уақыт ішінде жедел уәкілдер жас жігіттің есірткіні сатуға қатыстылығын анықтау үшін жұмыс жүргізді. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі әзірлеген материалға назар аударайық. Мы сотрудники полиции управления города Петропавловска, отдел противодействия наркопреступности. Наурыздың 24-й Петропавл қаласы полиция басқармасынан есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлімінің қызметкерлері есірткіні сақтаған күдіктіні тұрғылықты жері бойынша ұстады. Пәтерден өсімдік тектес зат бар пакеттермен оралған түйіншектер алынды. Марка анаша. Понятно же, как это. Сколько здесь примерно? Вес. Можете пояснить? Приблизительно могу сказать. Килограмм. Кептірілген марихуана және жалпы салмағы 872 бүтін 55 грамм гашиш болып табылды. Жоғары аталған азамат қамалды тергеу жүргізіліп жатыр. Сол күні негізгі фигуранттан есірткі сатып алып, қала көшелерінде саудалаған 24-26 жас аралығындағы 4 сыбайласы ұсталды. Есірткі өткізуді ұйымдастырған күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297 бабы есірткі психотроптық заттарды, сол тектестерді өткізу мақсатында заңсыз дайындау, қайта өндеу, иемдену, сақтау, тасымалдау, жөнелту не өткізу бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Полицейлер есірткі құралдарын өткізгені үшін 20 жыл мерзімге дейін бас бостандығынан айыру түріндегі қылмыстық жауапкершілік қарастырылатынын еске салады. Майгүл Сейілбек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Әзірге айтар хабарымыз осы, алда орай болжама. Аман сау болыңыздар.